Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Кезекті видео, кезекті видео. Мына Құдай қаласа, мынау бортқа кеше шылау шамдарды алып келіп салдым. Алғашқы видеоны қараған болсаңдар, ол жерде азғантай көңмен бастаған едім да, бір коробка салам дегем. Сөйтіп кеше кімге барып, жаңа маманына барып, жаңағыдай ақылдасып, сөйлескен кезде ол айтты, уақытты құр өлтірме деді. Ең бағалы уақыт деді. Сен қорықпай бір квадрат ал да 10 квадратқа жай деді ғой. Клиент жетеді деді, клиент жетеді. Мына шуал шаңдардың несі өнуі де жаман тез дейді. Өзі бір жылда жақсы жетістікке жетіпті. Әжептәуір квадраттары бар екен. Биогумус өндіріп сатып жатыр. Шылау шаңдарды сатып жатыр. Коробка болса коробка, квадрат болса квадрат. Енді айтайын дегенім, тәуекел деп жаңа бүгін көң түсірдім. Жаңа Мурабей көкем әкелді. Мына жерге жаңағы жуып, мына қарасаңыздар, қою несі су ағады екен жаңағыдай. Соны жақсылап жудым дағыны, мына жаққа жайып өсірдім мына нені. Кеше жаңағы бар көңге төге сағам, ештеңе қылмайды деді. Бір-екі күнге. Сөйтіп бүгін срочный порядок 10 квадратқа жеткізіп, үстін сабанмен жауып тастадым. Құдай қаласа, міне жақсы болады деп ниетпен істеп жатқанбыз. Енді қиындығы жоқ екен. Главный, маңыздысы шешім қабылдап, мен де жасаймын, менің де қолымнан келеді, маған да ақша керек дейтін болсаңыздар, өзі Құдай сәтін салып, өздігінен бола салады екен ғой. Бол десе бола салады екен ғой. Көрші көкем келді, мынау ағашқа зиян емес па дейді да. Мынау көктемде еккем ғой. Енді эксперимент болсын, тұра берсін дедім, енді көреміз дедім. Мына күйдіріп жіберуі мүмкін дейді да. Көң. Биогумус емес қой әлі. Көң күйдіреді деп айтады. Енді Құдай қаласа көреміз енді оны да. Мына жақты жайды дайындап, ана төбеге құмдарды үйіп тастадым. Мына жаққа ертең тағы бір көңдерді алдырып, көршілерден не жинап-жинап жаңағыдай 3 айдың ішінде маған көң керек болады, таза көң. Соған жай-жай қамын жасай беремін, дайындық жасаймын. Жақсы тағы бір несі, группаға қосып қойды мені. WhatsApp группаға қосып қойды. Сол жерде адамдар, осындай айналысатын адамдар тек қана өз ақылдарын, білген, тергендерін айтып отырады екен. Не сұрақ болса, сол жерде сұраса болады. Ал ендеше подписка жасап, лайк басыңыздар. Анау интернетте жоғалтып алмас үшін подписка жасап қойыңыздар. Біз қадам-қадам түсіріп отырамыз енді. Назар салып қарағандарыңызға рахмет.